Абжан Хангер Махмудов, Ассамтук Агралдың Сетянда Мухан Жандыру, Гуманитарлық Зерттеу Орталығының директоры, тарихынан доктор, профессор, академик, сөзіңізде. Рахмет. Қазақ зиялысының тарихы, тамыры, кем дегенде бұл 40 ғасыр әріде жатыр. Менің ойымша, Ботай, біз Ботайдан табылған анау қымыздың жұрнағы, ол біздің ұлттық зиялымыздың басы қайдеген айтып отыр. Осыншама ұзақ тарихи мерзімді бастан кешкен зиялы қауымның тағдырын оның бітімін анықтауда ең басты мәселе методологиялық шешімді табу. Мен ойлаймын, ұлт зиялысының дәуірлері үшін екі мәселеге назар аударғаны. Бірі, ой еңбегімен айналысатын адамдардың қауымының жіктелуі, қоғамымыздың танылуы. Екінші, осы қауымның уақыт өткеннен кейін ұлттық этникалық сипатпен өзін көрсетуі. Біздің ғасырымыздың басымызға дейінгі 5-ші ғасырға дейін қазақ зиялысының әлемнің бірінші дәуірі тұр. Өйткені осы кезде қазақтың арғы зиялылары әлемдік деңгейде көтерілді. Анахарсис, Тамирис, Зарина сияқты есімдердің әлемдік жылнамада көрінуі бұл біздің қазақ зиялысының арғы зиялыларымыздың мәртебесін баяндайды деп ойлаймын. Ал екінші, осы бір кезде осы бірінші дәуірдегі тағы бір ерекше мәселе мынау македонскийді содан өткізбеу, парсыларды жеңу бұл біздің даламыздың түркіленуіне серпін берді. Әйтпесе біз ұзақ ғана өткен күле дәуірді көбінесе ол парсылық әсерімен түсіндірдік. Егер совет заманы құлағанға дейінгі біздің археологтарымыз жазған оқысаңыздар бәрі біз Қазақстанның қала мәдениетін басқасын парсылардың ықпалымен байланыстырады. Бәрі кейін ахуал өзгеріп былай төңкеріліп түседі. Марқұм кемел ақышев бірақ өзінің пайымынан таймай кетті. Астанада бірге жұмыс істедік, сосын айттық, кемекке сіз енді парсылық деген бір пайымдарыңызды қайта қарасаңыз қайта дейміз ғой. Болмайды, көмейді. Енді осы өзінің ұстанымы берік адам еді. Ал енді екінші дәуіріміздің бұл 20 ғасыр қосылды. Біздің эрамызға дейінгі 5-ші ғасырда, біздің эрамыздың 15-ші ғасыр қазақ хандығы құрылғанға дейін. Бұның енді нәтижелері исламға көшкеніміз, тәңірі шіккендерді көзбен жоқ болды. Ал енді осы дәуірде біздің жұтылып кетпегеніміз ұлттық сапамыз, ұлттық қасиетіміз бұрынғы нышан күйінде болғанға көрінген түпкілікті орнықты мынау әл-фараби, яссауи, қашқари сияқты ғұламалардың шығуы біздің бәсекелік қабілетімізді айқындатты. Көршім тілекенұлы өз жерге орта ғасыр тарихын арнайы зерттей бермек дегенмен біріншіден жоғары оқу орындарында ұзақ лекция оқыды, ол дәуірді міндетті түрде ойлаумен өткізді. Екіншіден Шоқай өмірін зерттегенде ол кісі Барстов, Равнов, Самойловичке қатысты әлемге кірді. Равновпен тікелей араласқан, Барстовпен де араласқан, Самойловичпен де араласқан осы аралас құралас әрине көшекеңнің жаңағы орта ғасырда қатысты тарихына қатысты дүниетанымының кеңейтті де және көшекеңнің өзіндік бір ұстанымы сырды болды, ол сөзсіз. Мынау 15-ші ғасырда қазақ хандығы құрылды, сол уақытта қарасақ әлемдік деңгейден қарасақ Еуропаның мемлекеттерде сол 15-ші ғасырда құрылған екен. Біздің аталарымыз әлеммен тайтарасып жүріп бір сәттері кешікті. Қазір Франциямыз, анау Испания, Португалиямыз 15-ші ғасырда ұлттық мемлекет болады. Біз 15-ші ғасырда ұлттық мемлекетіміз құрдық. Әрине, ол енді тағы басқа тағдыр. Ал осы 15-ші ғасырда басталған қазақ хандығы дәуірінен көшекен біріншіден мақала дарынадан қазақ хандығының мәдениеті мен идеологиясы екіншіден ауызша тарихты сол дәуірден үлкен мұрасын көшекендей берем білген адам сиек деп ойлаймын. Оның бәрі мына Мұстафа Шоқай туралы жазған еңбегін көрініп тұр. Қалайда осы дәуірдің үшінші дәуірдің екіші зиялы қауымы сан қырлы себеппен әлемдік бәсекеге төтеп бере алмады. Біз ұтылдық.
мойындап жүрмін. Отырмаса, біз отар едік болмас едік. Ал мынау 31-де басталған, 1730-де басталған отарлау 130 жылға созылды. Орталық Азиядағы өзбек, қырғыз, түркмен болсын бірде біреуі біз сияқты қарсыласқан жоқ. Біз 130 жыл қарсыластық. Ал 1895 жылы Түркменияның күшкасында орыстың жалауын жалбырап тұрды. 25 жыл олар кетті. Ал бізді жалбырап 130 жыл уақыт кетті. Егер мен осы қазақ хандығы одан кейінгі отарлық дәуірінде қазақ зиялысы, ұлттық зиялысы тарихи жады, ұлттық коды әлсіремеді. Тура келесі замандарды. Жапа шекті, бірақ олар ұлттың перзенті болып, ұлтына қызмет ете алды. Бұлай деп, біз келесі заманда қазақ зиялысын айтанмаймыз. Ал енді мынау қасіретті де қайшылықты дәуір, жаңа мәкен айтқандай, ол кеңес дәуірі қазақ зиялысын. Бұл салада біздің мамандардың 100 есе, 1000 есе артқан ақиқат, бірақ ол тоталитаризмнің жұмысы саясаты, екіншісі қазақ баласының қазақ тілінде, ана тілінде сөйлеуден қалуы. Осы екеуі біздің христиандарымыздың әлсіреуіне де, адасуына да түрткі болды. Көшекеңнің еңбегін оқысақ осындай ескереміз. Ең кереметі бұл адасқан зиялыларымыз Құдайдан қорыққан жоқ. Бұлар Құдайды есептің шартты. Бұлардың Құдайдан да зор қойып сыйынғаны, сүйінгені, олар Кремльдегі бас хатшы, мынау құқық қорғаудағы Кремльдегі ішкі істер министрі дегендей осылар. Мен айтар едім, қазақтың зиялысының үш тобы бізде қалыптаспай қатары. Бірінші тобы тарихи украинский интеллигенция деп айтуға болады. Екінші правоохранительная силовая интеллигенция. Осы екеуі бізде қалыптасты. Соның қалыптаспағанынан біз үлкен қылмыстың бүгінгі кешіп отырмыз. Мынау қылмыстың ауыздықталмауы қылмыстық әлемінің құқық қорғау интеллигенциясы мен күштік интеллигенцияның әлсіздігі оның өз функциясына қарамайтындығы. Өйткені бұл екі қауым қоғамның табиғаттың даму заңдылығы емес. Бір идеологиямен өмір сүрді. Ол идеологияда Құдай да жоқ, басқа да жоқ. Осындай менің ойымша айтар едім. Сол себепті біз көшеден туған 38-ден бері қарай туған ұрпақты неге таза ұлттың күресірмәдім айыптайырмен оларды психологиялық, идеологиялығынан езілдірген. Ал әсіресе көшімде керін ауыр дейді. Өйткені ол кісі идеология саласында жазды. Осы біз талағас, қазір кейбіріндер көшіркінің бетіне салып қыс келеді. Сен алам идеологияны қорғап, монограф бер жазды, ана мұна деп. Мәселен, мынандай кітап шықты 14 жылы, Ишығана, Ташкентте. История и историки Өзбекистана в 20 веке деген кітап шықты. Академияда шықты. Сол кітапта Абдурасулова деген бір ғалым көшекімді былай деп әжуалайды. Былай деп әжуалайды. Бұрмалаушыларды әшкерелеген Разад Мачиттен фальсификатордан қабышқа ғана. Сөйтетті төрт бет өтегелі сол кітаптың өзінің мақаласында тарауында төрт бет өтегелі былай дейді. Жаңа өз сынаған көшекімді былай дейді. Қасылаған қазақстанский исследователі Атнологис основоположников зарубежного центрального заявления. Өзіңіз қашыр. Біресе әшкерлерді қолдан жөрек, біресе негізін қалап істейді. Шетелді қалымды ғылымын дейді. Ал енді өзінің өзбегіне келгенде, ал өзбек инаяты, көшекінен әлінде қайда бұл жасып тұрған фальсификатындағы жауапты. Ал үшін шыққан ол кітабы. Бұны осы инаятқа келгенде жаңа әлге Бримбазмы Құдай дейді отырып, хорошо известно, что многочисленные ответы фальсификатором, в кавычках, принадлежащие Перу советских исследователей, осуществлялись в рамках строгих идеологических клише и нередко с подачей партийных органов. И на это так-то вакцины. Осында, екі жүзді ғылымның болғаны азаттық тәуелсізінде. Өте, енді, ят шаруа. Мен
Міне, осы бір екінші отарлы кеңестік жылдарға қазақ зиялысы ішінде Шоқай ұлттық қасиеттерді бойына және әлемдік өркениеттің табысын санасына, жүрегіне сіңдірген тұлға екенімізді мойындау керек. Таған аудармаған, анау қаламынан шыққан дүниені оқысаңыз, бұның әлемдік деңгейде тұрған қасиетін білесіз. Мен айтар едім, тәуелсіз Қазақстанға дейінгі Қазақтан шыққан бірде-бір зиялы маман болсын, тура Шоқайды әлемдік деңгейде танымаққа жеткен жоқ болды. Шоқайдан жеткен. Сәтбаевты, әуезовті өз салаларында мойындады, ал енді саясаткер ретінде, талдаушы ретінде, ғалым ретінде Шоқайдың биігіне тәуелсіз Қазақстан бір қазақ жеткен жоқ. Өзіксінде енді әрине басқанымен иә осы бір мәселені көшекен 2008 жылы әлем жазған тұлға деген өкімінде жан жақты көрсетті. Менің бір өкімдерім бар, сол кітап шыққанда көшекен маған кітабын сыйлады. Содан ол уақытта мен астанада жүрмін, регрет телефон соқты, хан келді, сенен әлі тақпа пікір білдірмедің ғой деп. Мен соны дейсі шынымен пікір білдірдім мен. Әртүрлі оған енді өмір болса, көшекеннің осы жоқтаушысы болуға тиістімізді ұмытпаймыз. Мынау 12 томға байланысты. Бұл жерде ұлы тұлғаларды бірінен бірі салыстырудың қажеті жоқ. Бұл бекер әурешілік әлі кетіп қалпамсын, қабылатын құрмай деген сияқты өргізудің қажеті жоқ. Дегенмен бәрі салыстырумен танылады дейді ғой. Дегенмен әлекеңнің дайындаған Шоқайдың 5 томдығынан кейінгі екінші құбылыс осы Көшекеннің дайындаған 12 томдығы. Құбылыс. Оны әлекеңнің Шоқай шығармасын дайындаған 5 томдығымен